Армысыздар, ұлттық арна тікелей эфирінде ақпарат, студияда Қарагөз Тұрмағамбет. Ал суырда аудармада әріптесім Самал Нұрым. Жетісу облысының Көксу ауылында 3 жасар баланы 400-ден астам адам 6-шы күн іздеп жатыр. Бүлдіршін 6-шы қыркүйек күні үйінің ауласында ойнап жүріп, күндізгі ондар шамасында жоғалып кеткен. Баланы іздеу жұмыстарына полиция мен төтенше жағдай қызметкерлері, ұлттық гвардия ұландары, ауыл тұрғындары мен еріктілер жұмылдырылған. Олар ауыл ішін, маңайын, елді мекен жанынан өтетін Мұқаншы өзенін, шұңқырлар мен тоғайлардың арасын шолып шыққанымен нәтиже жоқ. Талғар Алматы тасжолында бүгін ұзын сонар көлік кептелісі болды. Жұмысқа сабаққа асыққандар көліктерінен түсіп қалаға жаяу жеткен. Картографиялық сервистердің мәліметінше 10 балдық кептеліс тіркелген. Бұл аумақтан қалар кесінде тұратын халық Талғар Құлжа тасжолдар арқылы Алматыға қатынайды. Әдетте олар әр кетсе 1-1,5 сағат кептелісте тұрса, соңғы күндері 2 сағаттап жолға уақыт жоғалтып жүр. Себебі кешеден бері Құлжа тасжолы жөндеу жұмыстарына толықтай жабылып, қозғалыс тоқтаған. Қала әкімдігі жөндеу жұмыстары 14 қыркүйекте аяқталатынын хабарлады. Айта кетейік, Алматының ірі көшелерінде жөндеу жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Соның салдарынан тұрғындар кептелістің көбейіп, жұмыспен оқуға жету қиындағанын айтып, шағымданушылар көбейген. Атырау облысы Құлсары қаласында тасқыннан зардап шеккен 62 отбасы баспаналы болды. Жаңа үйлердің ішкерлеу жұмыстарына дейін аяқталып, инженерлік желілерге толықтай қосылған. 4 ай бұрын Құлсарда баспанасыз қалған азаматтар үшін бірден 100 үйдің құрылысы басталған еді. Оның 80-і Қазақстан халқына қорынан, 20-сы жергілікті бюджет есебінен салынды. Қалған үйлер осы айдың 20-сынан бастап біртіндеп табысталады. Сондай-ақ алдағы уақытта жаңадан бой көтерген Болашақ ықшам ауданына арнайы автобустар қатынап, спорт кешенінің құрылысы басталмақ. Қуаныштымыз. Басында көңіліміз болса, қиналдық. Енді бүгін әр заттың қайыры бар деген сияқты, бүгін көптен күткен арманымыз орындалып, міне баспаналы болайын деп жатырмыз. Бұл жерге бинон мектебі де салынғалы отыр. Және де балабақша салу мәселесі де олда да қолға алынып жатыр. Бұлардың барлығы да қазір параллельно бірге жүретін болады. Экономикасы дамыған мемлекеттер атом электр станциясы болуын құп көреді. Студенттер альянсының ұйымдастыруымен өткен шарада жастармен кездескен сала мамандары осындай пікір білдірді. Бұл пікірге қосылған студенттер қоршаған ортаны қорғау үшін де бұл бастама маңызды екенін қосты. Мамандар студенттерге атом станциясы туралы жан-жақты ақпарат берді. Алда өтетін референдумға бір кісідей жастардың атсалысуы қажет екенін түсіндірді. Қазір баламалы энергия тапшылығы біздер басшылығымыз айтып өтті, 10 жылдың ішінде бізде тапшы болатыны сөзсіз деп, сондықтан біздің болашағымыз үшін АЭС-тің маңызлығы өте зор деп ойлаймын. Экологиямызға бірінші өте үлкен ауқымдырақ пайдасын тигізеді. Қазақстан халқына қор атынан білім гранттарына ие болғандардың тізімі жарияланды. Қайырымдылық бағдарламасы аясында барлығы 800-ге жуық талапкер жоғары оқу орындарында тегін оқу мүмкіндігіне ие болды. Негізі қор атынан білім гранттарын үлестіру үшін 93 университет таңдалып алынған. Тамыздың 1 мен 17 аралығында білім беру ұйымдарының қабылдау комиссиялары бағдарламаға қатысуға ниетті үміткерлердің өтініштерін қабылдаған болатын. Қордың білім беру гранты жылына 1 миллион теңгеге дейін жоғары білім алу құнын өтейді. Сондай-ақ грант иелеріне жазғы дем алысты есепке алмағанда 40 мың теңге мөлшерінде ай сайынғы шәкіртақы төленеді. Түрк елдеріне ортақ әліпби қабылданды. Мұндай шешім Бакуде түркі мемлекеттер ұйымының жанынан құрылған арнайы комиссияның 3-ші отырысында қабылданған. Ол 34 әріптен тұрады. 1991 жылы қабылданған нұсқаға бірқатар өзгерістер енгізілген. Десе де түркі әлеміне ортақ жаңа әліппидің нұсқасы әзірге жарияланған жоқ. Бұл әліппи түркі халықтар арасындағы өзара түсіністік пен ынтымақтастықты нығайтады. Ортақ әліппидің дамуы түркі халықтарының тіл мұрасын сақтай отырып, оны дамытады делінген комиссияның хабарламасында. Бүгін дүниежүзілік көшпенділер ойындарының 5-ші күні. Әріптестерім Асылбек пен Дархан түрк әлемі көз тіккен әлемдік доданың соңғы ақпараттарын жеткізу үшін бүгінде жарыстар өтіп жатқан алаңдардан бізбен тікелей қосылады. Алдымен финалдық кездесу өтіп жатқан қазанаттағы көкпарға тоқталайық. Қола медальді Ресей мен Түркия құрамасы сарапқа салса, Қазақстан мен Қырғызстан шабандоздары чемпиондыққа таласады. Ойын алаңынан Асылбек Данияр тікелей эфирге қосылып тұр. Қайырлы күн, көкпар қалай өтіп жатыр?
Қайылтан, Қарагөз, Зенді, Көкпарды қызып жатқаны соншалықты Астананың... Көкпар десе делебесі қозатын халықпыз ғой. Қазір финал... отырған халық өте көп стадионда жалпы ипподромда ине шаншыр орын жоқ Қазақстан мен Қырғызстанның жанкүйерлері барлығы енді финалдық кездесуді күтіп отыр бәрі оларды көкпаршыларымызды қолдауға дайын енді бұған дейін бұл құрамалар дүниежүзілік көшпенділер ойындарында төрт рет кездескен Қырғызстандағы өткен ойындардың барлығын әрине Қырғызстан құрамасы жеңіске жетсе соңғы Түркиядағы төртінші дүниежүзілік көшпенділер ойындарында Қазақстан құрамасының асығы алшынан түскен болатын. Енді бұл жолы бір болжайту қиын десе де барлық жанкүйерлер көкпаршыларды қолдауға дайын. Енді басты жанкүйерлердің ұраны ол қазақ қырғыз бір туған қайсы жеңіске жетсе де біз қуанамыз деп отыр жанкүйерлер. Енді жаңа ғана бізде үшінші орын үшін болған кездесу аяқталды. Бұл кездесуде Ресей және Қырғызстан құрамасы, Ресей және Түркия құрамасы кездескен болатын. Ресей құрамасы 8-2 есебімен жеңіске жетіп, 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының қола жүлдегері атанды. Бұдан бөлек сағат 15:30-да Көкпірден финалдық кездесуде біздің басты қарсыласымыз Қырғызстан құрамасы. Ал бұл көкпардың финалы аздаған уақыттан кейін, ақпараттан кейін басталады. Сондықтан да қымбатты көрермен ұлттық арнадан ауыспаңыздар. Қарагөз, сөз өзіңде. Рахмет, Асылбек. Ал енді этноауылдан қосылып тұрған әріптесім Дархан Рахымжанға кезек берейік. Дархан, қайырлы күн. Құсбегілер жиналған қалашықтағы жарыс басталды ма? Рахмет, Қарагөз. Дәл қазір көшпенділер әлемі қалашығында құсбегілер сайысы басталды. Бүркіт қаршыға сұңқар салудан іріктеу кезең өтіп жатыр. Сәлден соң финалдық бәсекелер де басталады. Жалпы құсбегілер сайысына әлемнің 10 мемлекетінен 42 қатысушы келіп бақ сынап жатыр. Атап айтар болсақ, Испания, Канада, Қырғызстан, Қытай, Моңғолия, Түркия, Мажарстан, Грузия, Ресейден келген қатысушылар бар. Жарысқа қатысушылардың барлығы да жеребе тарту рәсімі бойынша өздерінің кезектерін анықталды. Және жеребе тартудың нәтижесі бойынша, үш кезең бойынша да ең бірінші болып осы құсбегілер ойынын біздің елдің қатысушылары бастады. Атап айтар болсақ, біздің елдің намысын бұл құсбегілер сайысында жалпы халықаралық турнирлерде жеңімпаз болып жүрген біздің елдің үздік деген құсбегілері қорғап жатыр. Атап айтар болсақ, Серікбек Күнтуған, Ерзат Байқадамов, Бағдат Кеуенов, Ерлан Кенжетаев, Ибрагим Базарбаевтар осы құсбегілер сайысында дәл қазір тағы да басқа өнерпаздарымыз өнер көрсетіп жатыр. Сәлден соң финалдық кезеңдер аяқталып, енді құсбегілер сайысының жеңімпаздары да белгілі болып қалар. Оны алдағы ақпаратта жеткізетін боламын. Рахмет, Дархан. Өзге де ақпараттарға кезек берейік. Ақштағы ең ірі үш қаланың бірі саналатын Чикаго шаһарында қазақтар саны көбейіп келеді. Қазірдің өзінде саны 1500 адамға жеткен. Отандастарымыз балаларға қазақы тәрбие беріп, ұлттық бірегейлігін сақтау мақсатында арнайы мәдени орталық ашып алған. Меншікті тілшіміз Жалғас Сәдібекұлы тарқатсын. Чикагода қазақ мәдени орталығында бүгін кезекті бас қосу. Ақшта Қазақстан елшісі осында қандастардың тұрмыс тіршілігімен танысу үшін Вашингтоннан арнайы келді. Отандастарымызды толғандырған сұрақтарына жауап берді. Бұл орталық осыдан 2 жыл бұрын ашылған. Бір кабинетте ұлттық рәміздер қойылған қазақы бұрышы орналасса, келесі бөлмеде ұлттық киімдер тізіліп тұр. Басты мақсатымыз осында туып жатқан келешек ұрпаққа дінімізді, тілімізді насихаттау, беріп кету. Себебі енді үлкен мемлекет болғандықтан тез ұмытылып кетеді. Қазақ тілімен сөйлемейді. Сол себепті осында біз қазақтар бас қосып, ұйымшыл болып, бір-бірімізге жәрдемдесіп, жиналып, осы өзіміздің мәдениетімізді домбыра үйрету, қазақ тілі деген сияқты сол себептен ашып отыр. Чикаго қазақтардың алды 20 жыл бұрын келсе, кейінгілерінің өзінің осында өмір сүріп жатқанына кемі бірнеше жыл. Мәселен, Райгүл Нармаханованың жалғыз немересінің алып шаһарда білім қуып жүргенде 5 жылдан асқан. Бакалаврды бітіріп, магистратураға түскен немересін оқуынан үзбейін деп, жаңа түскен келінін өзі мұхит асып әкеліп беріпті. Енді сол баламды үйлендіру үшін өзім сол Қазақстаннан қыз алып келдім енді немереме. Сөйтіп бір ай болды үйленгенін алымын. Ауылда беташар тойын жасап, құдалықтарын шақырып, барлығын бітіп, сөйтіп осы жаққа келдік, келдіміз екеуміз.
Мұнда мерекелік шаралардан бөлек қазақ тілі шахмат және домбыра сабақтары өтіп тұрады. Бірақ тұрақты емес. Себебі шалғайлау жерде орналасқан орталыққа келіп кету көп атана үшін қиындық тудырады. Сондықтан белсенділер қаладан үлкендеу ғимаратты жалғалып, орталықты сонда көшіру жоспарлап отыр. Жалғас Садыбекұлы, АҚШ, Чикаго. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Ақпараттың келесі шығарылымы 14:00-де ұлттық арна қосулы болсын.